Басқада ақпараттар, былтыр облыстық мамандандырылған аудан аралық әкімшілік сотында қаралған 785 істің 217-сіне шешім шығарылып, оның 168-і арызданушы тараптың пайдасына шешілген. Көбінде тұрғындар мемлекеттік сатып алу, жер дауы және сот орындаушылардың әрекетіне дау айту бойынша шағым білдірген. Мамандандырылған әкімшілік сот құрамына жүктелген басты міндет халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын жүзінде жүзеге асыру. Осыны негізге алған мамандар өндірісте қаралған барлық процесс бойынша ашықтық пен жариялыққа маңыз берген. Соның нәтижесінде есепті кезеңде қаралған істердің 74% арызданушы тарапты қанағаттандырып отыр. Санаттарына назар аударсақ, енді көп бөлігі сот орындаушылардың әрекетіне келтірілетін даулар. Олардың саны осы 785 істің 224-ті ол осы сот орындаушылардың әрекетіне келтірілген даулар. Жер дауында көп талап арыздар түсті. 101 талап арыз түскен жер дауларына. Жалпы енді қаралатын істер осы монополияға қарсы даулар, салық даулары да бізде көп түсті. 52 түскен және де тұрғын үйге қатысты даулар. Тұрғын үйге қатысты даулар көбіне мына тұрғын үй кезегіне қатысты орын алды. Есептік кезіндегі қаралған осы істер бойынша шешім шығаруға тәртібімен қаралған, яғни шешім шыққан істердің 74% бізде қанағаттандырылып отыр. Яғни бұл көрсеткіш республика бойынша да жоғарғы көрсеткіш деп бағаланады, себебі осыған дейінгі тәртіппен қаралған кезде осындай дәл осындай даулар, яғни 2021-дің 1 шілдесіне дейін бұл даулардың барлығы азаматтық іс жүргізу тәртібімен қаралған болатын. Ол кезде бұндай 74% қанағаттандыру деген ондай көрсеткіштер болмаған.